Алматы облысы Көксу ауданы Жетіжал орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Сәрсенбекова Аяулым Бақытбекқызы. Тәуелсіздік халық мұрасы бір кітап бейне көрмесінде Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» романы. Көрнекті жазушы, Кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» романында батыр өзінің ес біле бастаған кезінен мектеп табалдырығын аттағанға дейінгі өмірі әңгімеленеді. Күллі дүние автордың өзіне ғана тән көркемдік суреттеліп, бала Бауыржанның қабылдауы сезім түйсігі арқылы бейнеленеді. Ол қайран балалық-ай десеңші, алыста қалған арайлы адал таңдарым менің, анау асқар таулар, етектегі өңісті шексіз дала, көгілдір аспан, түнде жымыңдаған жұлдыздар, толықсып туған ай, жасыл жайлау, бәрі тек мені ғана елжірей қарап, мені ғана аймалап өбектейтін сияқты еді деп тебіренеді. Қалың қазақ ортасында қарапайым отбасыда туып өскен, жастай анасынан айырылған, әжесінің қолында тәрбиеленген Бауыржанның алдымен тұлға ретінде қалыптасу үшін әсер еткен басты фактор өзінің түлеп ұшқан ұясы. Сондықтан да жазушы өз отбасының әр қырын танытуды көркем шеберлік танытқан. «Ұшқан ұядағы» жылы сезімді образды Бауыржанның әжесі Қыз Тумастың образы деп айтсақ бекер болмас. Айнала ортаның, ащы өмірдің, қатал тағдырдың азабының бәрін бастан кешіп, төтеп бере білген саялы Қыз Тумас әже халық арасындағы даналығын, салт-дәстүрін, бойында сақтаған достық пен бірліктің, адамгершілік пен отбасының қадірін ұғынған және соны ұрпақтарға, әсіресе сүйікті немерелерінің жүрегіне бала кезінен бастап сіңіре білген ел анасы. Романда қазақ ауылының көрінісі, салт-дәстүрі, өмірлік ұстанымдары, дүниеге деген көзқарасы байыпты да терең бейнеленеді. Сондай-ақ автор қазақтардың өміріндегі үлкен бетбұрыстың басталуы, яғни атап айтқанда егіншілікке, отырықшылыққа бірте-бірте көшуді суреттейді. Жазушы нақты материал арқылы қарапайым еңбек адамдарының қарым-қатынастарынан туған түрлі ұлт өкілдерінің достығын көрсетеді. Жалпы көрген, куә болған, есте қалған оқиғалар арқылы сол тұстағы әлеуметтік кезеңді, қоғамдық өмірді суреттеу батырдың шығарманы жазудағы басты міндеті болғанын аңғару қиын емес.